Қазан айынан бастап шетелден қаржылатын ұйымдар мен заңды тұлғалар мемлекеттік кіріс органдарына есеп беруге міндеттеледі. Бүгін еліміздегі шетел дипломатиялық корпусының өкілдерімен кездескен сыртқы істер министрі салық кодексіндегі түзетулер жайын сөз етті. Нақтырақ айтсақ, заңға енгізілген түзетулер қоғамдық пікірге зерттеу жүргізіп, ақпарат жинап, талдау жасайтындарға қатысты болмақ. Мақсат шетелден келетін қаржыны алу мен жарату тәртібінің ашықтығын қамтамасыз ету. Сондай-ақ жиын барысында Ерлан Ыдырысов ел тәуелсіздігінің 25 жылдық мерейтойына арналған шаралар жайына тоқталды. Министр күн тәртібіндегі маңызды мәселелердің бірі ретінде еліміздің Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесі 2017-18 жылдарға тұрақты емес мүшелігіне сайлану жайын атап өтті. Министрдің айтуынша, қазір мүшелік бойынша кешенді жоспар әзірленіп жатыр.